Күй сандықпен алғашқы кездесуім анамның пианино әперген кез еді. Ой, ертегі сияқты, сондай қызықты, әсерлі болатын. Клавиштері бар үлкен сандық. Ғажап дүниені шыр айналып шыға алмай жүрдім. Күй сандықты басып, тыңдап, иіскеп, ұстап көрдім. Тек қана тістеп көрмеген шығармын. Ал пианист болу оңай емес. Сондай қиын. Иә, өте қиын жол. Осынау күрделі, ұзаққа созылатын процесс кезінде бір жетістікке қолың жетсе, ең үлкен бақыт сол. Мен ерте де емес, кеш те емес, өз уақытында халықаралық конкурстардың лауреаты атандым. Әлемді аралап концерт беріп жүрдім. Арада біраз жылдар өткен соң, тіпті ондаған жылдардан кейін ғана мен фортепианода ойнауымның қандай өнер екенін сезіндім. Мұның көп қырлы, бояуы мол, мүмкіндігі шексіз және сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес екенін түсіндім.